Орайтын кілемімді, матамды әкелдім, енді ханамды орап, әкетейін десем, денесін бермей жатыр. Бүгін Алматыдағы нөмір бірінші мәйітхана алдында жақынын алып кетуге келген елдің жанайқай ортақ. Күні кеше ғана жақындарын ауруханаға келіп, бүгін сүйегіне келгендер таңғы жеттен жүрміз дейді. Кейбір мұнда айналасы екі күннің ішінде екінші туысының мүрдесін алуға келгендер. Қайтыс болғандардың морг алдындағы ұзын сонар кезегіне қатысты патологтар не айтты, не түсіндірді? Марқұмдардың көптігінен үлгермей жатыр ма? Алматыда соңғы екі күнде қанша адам қайтыс болды? Ирина Советжанқызының материалында. Тарманова, Жұманова, Сабирова, Хайрулаев. Бұл қаралы тізім. Қайтыс болған адамдардың жақындары морг қызметкері оқыған тізімнен туысын тапса, осында күтеді. Таппаса, жақынның мүрдесін басқа мәйітханалардан іздеуге мәжбүр. Бізді шырылдатып қойғанша есігінің алдында, мына таңертең келдік, әлі білмейміз, не болып жатқаны, оның ішінде кім бар, кім жоқ екенін білмейміз әлі. Еш болмаса қайсы кім қайтыс болғанын списігін іліп қоймай ма? Кеше мұнда митинг болған, кеше денелерін бермеген, бүгін анықтаманы енді алдық. Больница ажалдың ортасы, мен қабіршілердің қолына өз қолыммен әкемді әкеп бердім. Бірі анасының, екіншісі әкесінің, тағы бірі бауырының, келесі әпкесінің мәйітін алуға келгендер. Бірінің жақыны кеше кешкісін ауруханаға түссе, екіншісі туысын бір күн бұрын ғана ауруханаға жатқызған. Айналасы бірнеше сағаттың ішінде айырылып қалғандар бар. Екі күннің ішінде екінші туысының мүрдесін алып кетуге келген азамат та ашынып сұхбат берді. Шын шағарылып адырем, осы біз үйде отырып білмейді екенбіз мен. Осы мен екінші адам әкетейін деп отырым. Алу қиын, беру қиын. Өкімет бастар, өкіметтің бәрі бос құрсын бәрі. Орынды босасын жастарға берсін. Сұндық қойымдар үшін. Зашли в реанимацию. Жансақтау бөліміне кірдік, оларда ештеңе жоқ. Папам тұншыға бастады. ИВЛ бар ма деп сұрайым, ешкім ештеңе айтпайды. Дәрігерлер түсінемін, оларда ештеңе жоқ. Әкем тұншықты да көз алдым дөліп қалды. Мемлекет бәрін алдын ала білді ғой, неге дайындалмаған? Гүлмирада кеше ғана ауруханаға түскен анасының тегін қаралы тізімде оқылама деп күтіп тұр. Айтуынша кеше күндізгі үште қайтыс болған анасының қазасын бүгін естіген. Үш жерден орап алып шығайық, дайындап міне кілемімді әкелдім, матамды әкелдім. Қазір орап аман есен шешемді алып шықсам, арысқа аман есен жеткізіп жер қойнауына тапсырсам деген ойым болды. Жасырады. 80 адам жерлейді. Жасырады. Жазы жер қазады, адам жетпей жатыр. Имам жетпей жатыр. Сейфуллиндағы ара жұмыс іздеп жүрген жас балалар отырғандар жетпей жатыр. Сол барып апарып жерді қаздыруға адам жоқ даже. Білсеңіз. Бір зиратқа 80 адам жері бар. Қазақстан бойынша санаш қанша адам? Бірақ қалалық патологиялық бюро өкілдерінен соңғы күндері Алматыда пневмониядан қанша адамның қайтыс болған туралы сауалымызға жауап ала алмадық. Ал қайтыс болған адамның мәйіті 12 сағаттың ішінде беріледі дейді. 12 сағат ішінде қайтарылады. Медициналық мекеме қайтыс болу себептерін анықтау және қайтыс болған адам жайлы сенімді деректер беру үшін мәйітті аталмыш ұйымға тапсырады. Патологоанатомдар морг алдындағы адамның көптігін қайтыс болғандардың жақындарының 2-10 адамға дейін келуімен байланыстырады. Барлық сұрақтар бойынша тұрғындар 2-46-62-70 байланыс нөміріне хабарласып, ақпарат алуға болады дейді. Ирина Советжанқызы, Күнту Арынбек, Информбюро, Алматы.